Так, не дейді, Қытай 3 жыл бойы әйелім мен ұлымды Қазақстанға жібермей отыр. Паспорттарын алып қойған ғой? Паспортын алып қойған. Әйелімді 9 ай саяси түрмеде қамады. Паспортын алып қойған. Әйелім салданып, мен... Қанша жыл болды дейсіз? 3 жыл. Өзің сол жақтысыз? Орта жасама жасаттық. Мен ақшқа білескен мүмкіндігіне барып, тезірек ашқа барып, айыл балаларыңызды құтқарыңыз аға. Алла разы болсын. Так, бүгін біз Алматы қаласы орталық мешіті жұма намазынан кейін. Алло? Міне-міне, тұрмыға берді, қаның адам үйді қарап тұрған міне. Бұл мешіттің ана іспас қармасын жәнде тұрған ғой міне. Найксы, окей. Кетен, қаңсын. Кете көрдім, жүрегім ауырып, жыладым кеш үйді отырыпшы. Бомба, Қытай. Қытайдың істемегені жоқ қой, менің де жолдасым сол жақтан дегенше. Денсаулық жоқ қой. Не үшін жыладыңыз, нақтылап айтып жүрмейсіз бе? Кеше мына кісінің әйелін көріп, өзімде әйелмін ғой, анамын өзімде. Балаларымды сағындым деп жыладым. Мен де жыладым кеш үйде отырып. Қытайдың кесірі ғой осының бәрі Қытай істеп. Мен де күйеуім денсаулығы жоқ. Жұмысқа шыға алмай деп жатыр үйде. Бір күн сау, бір күн ауру. Дұрыс айтасыз. Мен де інімді мінекі бір жыл 8 айдан бері қамап отыр. Артына 10 жылға соттап жіберді, еш себепсіз. Мен де осы кісілер сияқты зардап шегіп жүрген адамның біреуімін. Иә, мен де осы кісілер сияқты арызданып жер көкке барып арызымды еш жерге айта алмай, ештеңе өнім болмай жүргендердің бірімін. Қайнаған Нұрлан Пионерұлы деген кісі Қытайда Жеміней ауданы, Алтай аймағы Жеміней ауданында молла болған себепті ұстап, оны ешқандай өне бойынан ештеңе жоқ, кемтар адам қып, өсімдік адам қып бізге әкеп беріп, қазір біз үш ай неге алғанбыз ол кісіні. Біз ол кісіні үш ай кепілге шығарып ақшаға. Солай алғанбыз қазір, мен Қазақстанға кетіп қалғаннан кейін ол кісіні қайтадан 17 жылға жауып жіберген. Қазір біз қайда барып айтатынымызды білмейміз. Соттап өткенде. Мәселенің барлығын бір сұрақ қойсам бола ма сіздерге? Ол кісінің денсаулығы сау, аман есен болған, бірақ қазір аяқ қолы көзі көрмейді. Солай бола тұра сот ашылды, соттың ішінде болған адамның бірімін. Мен ол кісінің кімі боламын. Сіздер түсінбеді, мен қалай қытайлықтар сіздердің сонда құқықтарыңызды қорғамай жерге таптайды, палушайыз. Бізге олар, сендер Қытай болыңдар, сендер намаз өтемеңдер, сендер тұрмыстық салт санадарын жойыңдар, қазақша үйренбеңдер, ешқандай қазақша сөйлемеңдер үйде деген талаптар қояды бізге. Мен 2018 жылы соның жағасынан алып, үй қамаққа да қамады. Біз егерде Серікжан Білаш болмаған жағдайда біз қайда барар едік? Біз 2017 жылы 7 айда осы Қазақстанға келіп, қайда барып айтатынымды білмей, жылап еңіреп, Қытайға қайта, Өскеменнің мешітіне барып 2 сағат жылап, ешқандай ештеңе өнім таба алмай қайтқан кезімде болды.
қайта Қытайлар мені ұстаймыз деп, мен жама бар өтіп кеттім, 2018 бірінші айдың 9-ы өтіп кеттім. Сол концлагерден аман қалып, сол тергеуіне екі рет барып өтіп кеткен адамның бірімін. Көршіміз аш жатса, киімін шешіп беріп, бауырымыз тамақсыз жүрсе, етінен ет кесіп берген біз қазақпыз ғой. Неге деймін де, ана күні де Қытайлар біздің қазақтарды ұрса, ұрса ештеңе қылмайды. Ал қазақтарды ана бес батырымыз ұрып, олар сотталып, жақында ғана шығарып алды. Жансүгірде талдықорғанда той болған, сот болғанда. Бізде бұны қолдайтын ешкім жоқ па? Біз аз ғана қазақпыз, осылай азая береміз бе? Сіздердің арыз шағымдарыңызды өкімет басындағы билік басындағылар түсінбей ма? Жерге түсіп отыр ғой. Қазақстанға түсіп отыр. Жері Қытайда, Қазақстанда жер жоқ деп айтады. Қазір мен сөйлеймін. Қазақстан бізді отпен Қытайда ғана жер бар. Мына бүкіл Қазақстан Қытайда екен. Бір ауылдың имам болған сол үшін ұрып, жеті күн сонда ұрып азаптап жынды болып кеткен. Анаған ауылдың полициялары ұрып сондай экстремизм дегенге қол қойдырған ғой, зорлықпен. Соны қол қойдырғандық үшін ол ана полицияға Қытай ақшасында 50,000 юан теңгеде, Қазақстан теңгесінде 2,5 миллион теңге. Сондай енді тыңдаңыздар. Біздің сұқтыр министрлігі, біздің билік Қытайда лагерде отырғанда ешкім жоқ, олардың бәрі қой берді дейді. Мынау менің жиен інім Баймұрат Наурызбекұлы. 2018 жылдың соңына қарай, 2018 жылдың наурыз айының соңына қарай жергілікті полициялар, яғни Қытай Халық Республикасы Іле Қазақ автономиялы облысы Құбжа ауданы Қарағаш ауылының жергілікті полициялары еш себепсіз осы жиен інімді түрмеге алып кеткен. Түрме болғанда концлагерге, саяси үйрену орталығы деп аталатын концлагерге алып кеткен. Бүгінгі деймінеке бір жыл 10 ай болды, әлі сол түрмеде отыр. Артынша еш себепсіз орынға сотталып жүрген. Сотталдыңен қағаздарға, соташпаған ауызша, міне сен орынға сотталдың болып кеттің. Бүгінгі деймін мен осы Қазақстан Республикасы мен Қытайдың арасындағы достық қарым-қатынасын сақтайын деп, бір зиян тимесін деп, еш арыз жазбай келдім. Мен арыз жазбай тыныш жүргенімнің арқасында бұл өнімді ары қарай 10 жылға сотталып жіберді. Мүмкін оның іздеу сұрауы жоқ шығар деп. Енді бүгін арыз жазып жатырмын, еш хабар жоқ. Сыртқы істер министрлігіне, президент Тоқаевқа бәріне хат жаздым. Сыртқы істер министрлігіне келген жауап: бұл Қытайдың ішкі ісі, біз оған араласпаймыз, бірақ қадағалаймыз деген жауап келді. Қалай бұл Қытайдың ішкі ісі болады, егер бұл менің жиен інім Қазақстан Республикасының ықтияр хаты құжатын алған болса, Алматы қаласы технологиялық университетінде студент болып оқыған болса, ол қалай Қытайдың ішкі ісі болады, егер де ол Қазақстанның жартылай азаматтығы болса? Қазақстанның жартылай азаматы түсінесіздер ғой, ықтияр хат куәлігін алған. Енді осы ініме араша сұрап арыз жазуымның арқасында осы інімнің шешесіне, мынау Ырзық Асенғазы деген кісіге, және осы кісінің күйеуіне, яғни менің інімнің
шешесіне жеңім ғой, әкем туған қарындасының баласы. Жеңім жаңағы әкем туған оның қарындасы. Осы жігіттің жаңағы Аймұрат Наурызбекұлының шешесі мұның анасы. Ырзық Әсенғазықызына әкесінде және басқа да туған туысқандарыма қысым жасап жатыр екен. Анау байбалаққа айтыңдар, Қазақстанда жүрген байбалаққа айтыңдар, ол ешқандай арыз жазбасын. Арызын дереу тоқтасын. Біз өзіміз ақ шешіп аламыз. Шешсе бүгінде шешпей ме, оны 10 жыл сотта жүргенше. Сөйтіп ол туысқандарыма да қысым көрсетіп жатыр қазіргі таңда. Сол жақтан есіне қазақтар ояныңдар. Сондықтан біз бүгін өз арызымызды айтуға. Сұттайды ғой бізді Қытайға. Сіз ана көрдіңіз бе? Өзіміздің арызымызды айтуға мәжбүр болдық. Бұл жерде жүрген біреуге тиіссең, біз қазақ ретінде қалай оған не мақсатта не тиіссең, саған сен сұттайды ғой. Туберкулез ауыр, мен қайтыс болды. Жеңіз. Мен берге болыз. Сол лагерде ма? Лагер. Иә. Түрмеден туберкулез болып шыққан. Сөйтсе мұны өтірік ауырып алдым деп, лагерден лагерге сөйлеп бұл кісілер. Екі ай сайын шығады екен. Сен өтірік ауырып алдың, шығу үшін сен. Сылтау көрсетіп астың деп, ауырын емдетпеген. Еш байынсыздағы алып бармаған, бұны Қазақстан келген бұл. 2014 мен үй алғанда ақшалы келіп, 4 айда тұрған. Ошақта тұрған кезде оның достарының қуғынға түскен біліп барған сонда да. Сол жерде әке шешем бар, туыс тұрғандар сол жақта болған үшін барған. Барған күні 3-4 айдан кейін 2015, 9 айдан 15 табақ, 1 жарым жылдан кейін 2017 апрельдің 10-ы алып шығады бұл кісіні. Содан кейін үйде 3 күн ғана тұрғызған, көптік тұрғызбай. Түрмеден шыққан 3-ақ күннен кейін қайтқан саяси лагерге алып кеткен Налық ауданы. Қаласындағы саяси үйреуіне екі айдан кейін ауру туралы шығарады жүйенің бірі. Үйенің бірінен кейін қайтадан кішкене жақсы болды, емдеу үшін шығарып береді екен. Жақсы болғаннан кейін қайта алып кетеді екен. Августта шыққан ауру себепті. Августтан кейін тағы да сентябрь айына дейін тағамаған сентябрь айында шығарған, емделеді қайта алып кетіп 2017 ноябрьдің 2-сі күні бұл кісі қатты ауырған себепті алып шығады да Құлжа ауданы, Құлжа қаласы, Қазақстан Құлжа қаласы Құлжа облысын алып бар, бұл кісінің диагнозын шыққан кезде туберкулезден бұл кісі соңғы басқышына барған, өлім аузына барған кезде оларға, қытайларға керек болмай қапты. Ал сау кезінде түрмеге қамаған бұл кісіні. Кеген үйге шығарып тастаған, мына балам бізге керек емес еді, өлуге жарады мынау енді, бізге керек емес, сау кезде істе дейді, қормайды. Соменен 2018 бірінші айдың 19-ы қайтыс болған бұл кісі. Бұл кісі шықпай тұрып, белінен жүре алмай бұл кісі. Балаларын мектепке апаратын еді, 15 шақырым келеді, соған мотоциклмен апарып су құйып, белінен су өткен. Бұл кісіні де міне түрмеден шығармай отырып, 15 жылға сотталғанын естідік. Бұл кісінің еті түрмеден көре алмайды, просто телевизормен ғана көрсетеді екен. Балым, шешем соғыс туралы міне ауырды.